Солтүстік Қазақстан облысының 200-ден аса тұрғыны әскерден жалтарып көршілес Ресейде бастау алып жүр. Олардың ішінде 120 азаматтың білім алып жүргені расталса, әскерге шақырту кейінге шегерілет. Бірақ қашып жүргендерді күштеп елге әкелу құқығы жоқ дейді әскерилер. Осы ретте көш-қон заңнамасы ғана шекара асқандарды отанына қайтара алады. Бүгін бұл құжат сенатта талқыланды. Жоғарғы палатада әскери қызметшілерге қатысты қандай мәселелер талқыланды? Рет-ретімен тілші баяндасын. Әскери салаға қатысты сауал көп, түйткілді мәселелерді жетіп артылады. Сенат депутаты Геннадий Шаповских бейбіт күнде азаматтарымыздан айрылып жатқанымызға алаңдаушылығын білдіріп, әскердегі қарым-қатынасты реттеуге бағытталған комиссияға көңілі толмайтын жеткізді. Тек соңғы 3 жылда 300-ге жуық сарбаз қаза тапқан. Биылдың өзінде 11 отбасы әскерге жіберген ұлдарын табытпен қарсы алды. Әрине, бір жағынан оларды түсінуге болады, әкешілерін түсінуге болады. Өйткені себебі Құдай сақтасын, кім қазіргі заманда өзін аман сау мәпелеп өсірген 18 жасқа дейін баласының аман есен 12 мүшесін түгелі жіберіп, одан кейін Құдай сақтасын жаңағыдай мүгедек болып, я болмаса табытпен қарсы алып жатса, ол кімге жақсы? Сондықтан да біз қазір, мен ойлаймын да, осы біз әскердегі мәселені реттемей, тәртіпсіздікті реттемей, өкінішке орай біз сонымен қатар парақорлықты арттырып жатырмыз. Өз кезегінде бас әскери прокурордың бірінші орынбасары сарбаздардың келеңсіз жағдайларға тап болуына көп темалар түрткі болатын алға тартады. Мақсат Қазиев бұл ретте психологтардың жұмысын күшейту қажет дейді. Командирдің де қолдауы аса маңызды. Алайда олардың қағазбастылықтан қолдары босамайтын көрінеді. Жыл сайын жаңа командир 720 құжат толтыру керек мысалы. Ол қайдан жаңағы сарбаздарға қарап өз жаңағы көмегін көрсетеді, психологиялық тұрғыда болсын, басшы ретінде болсын. Ол ертеңнен кешке дейін жаңағы қағаз толтырумен, рапорт толтырумен жүр. Жауапқа қанағаттанбаған сенатор әскердегі қайталанып жатқан проблемаларды жою үшін қатаң шешім яки жаза қарастырылу керек деп отыр. Келеңсіз жайттардың жиілеп кетуіне тағы бір себеп әскери бөлімдердің бейнекамералармен қамтылмағаны. Бақылау жоқ жерде былық көп. Шекара қызметінде 358 нысанның 104-інде ғана бейне бақылау бар екен. Бас әскери прокурордың бірінші орынбасары қаражаттың жетіспеушілігін алға тартты. Жалпы әлімжеттіктің алдын алу үшін мерзімді қызметшілер апта сайын тексеріліп тұрады. Жағдай бақылауда дегенімен оған сенаторлар сене қоймады. Комиссияның жаңағындай жұмысшы топтың жұмысы формальды түрде деген бір ой қалыптасады. Айтып өттіңіздер, жаңа суицид жағдайларында бұл жерде жаңағындай жауапсыз қалған махаббат, кредит, басқа мәселелер әсер етеді деп. Бұның барлығы жылы жауып қою деп есептеймін. Құзырлы министрлік өкілдері отан қорғаушылардың оң имиджін қалыптастырып, оларда кеңінен насихаттау бойынша біршама жұмыс атқарылатын айтады. Сайып келгенде қоғамда әскерилерге деген көзқарас түбегейлі өзгеріп, сапқа тұратындардың қатарын толықтыру үшін идеологияға ерекше ден қойылмақ. Қазіргі таңда алматылық институтта құрлықтық әскер институтында десантты шабуылдау факультетінде негізінде қазіргі 10 сериялық кино түсіріліп жатыр. Сценарийін қазір біз өзіміз пысықтап жатырмыз. Болашақта оның үлкен әсері болады дегенге сенім білдіремін. Осылайша жауаптылар жастарды патриоттыққа баулып, әскерге баруға ынталандыруды көздеп отыр. Ал талқылауда айтылған сын пікірлер ескерусіз қалмай, бір нәтиже шығарамыз деді. Мерей Қалиасқар, Асылхан Саменбетов, КТК.